Ardamızda şanada basan barışa körümenge tan nurlu bolsa emiz tikeli eferde Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазы бағдарламасы бүгінгі қозғап жатырған тақырыбымыз Бата менен ел көгерер осы тақырып аясында Ақшаулықта жерлеріміз ақсақалды аталарымыз болса мархабат біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз Ақшаулықты тілектеріңізді баталарыңызды жолдасаңыздар болады ал осы ретте біздің қонақша студиямызға келген меймандарымыз бар 22 қараша күні өңірімізде ақсақалдар арасында облыстық бата сайысы өткен болатын соған орай 3-ші орын иегері Ықылас Асанұлы атамыз және де облыстық Ақтөбе облысы орталық Нұрғасыр мешітінің наиб имамы Нұрбол Смағұл. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Алейкум ассалам. Қайырлы таң, тағы көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, жақсы. Денсаулығыңыз қалай ата? Шүкір Алла деп, алхамдулиллах. Тамаша, енді Нұрбол мырза, осы бір сайыс туралы, сайыстың мақсаты жайлы өзіңізді толығырақ таныстыра өтіңізші. Қайырлы таң, ассаламу алейкум, қазақ елі. Бұл облыстық деңгейде өткен сайыс. Бізде бұғанға дейін республика көлемінде осы бірнеше жылдардың ішінде республикалық деңгейінде сайыстар өткен. Сол сайысты қайтадан жаңарту мақсатында мынау ақсақалдар арасында сол батаға деген тағы да көңілді жастардың арасында деген болашақта енді сол қарттық жасқа жетеді ғой жастар. Соларға үлгі болсын деген мақсатта. Одан бөлек біз кейбір жағдайда мынау жиындарда, қоғамдық орындарда немесе бір істің соңында бата беретін адамдардың санын көбейту мақсатында осы сайысты өткізген болатынбыз. Облыстық деңгейде бұғанға дейін ауылдық және аудандық деңгейде өтті. Енді облыстық деңгейде өтіп, міне мәресіне жетіп, керемет баталардың ақсақалдардың ауыздарынан баталарын естіп, біз жастар сондай бір үлгі өнеге алып отырмыз. Мақсат, демек, біз жастарға бата берудің үлгісін көрсету, басқа қарттарды сол батаға деген қызығушылық бата беруге деген батаның қалай берілу, әдебі, шарттары, ол жаңағындай шариғат талаптарына сай болуы деген секілді шарттармен біз сондай үлкен деңгейде өткіздік, Аллаға шүкір. Оған бірнеше адам қатысты, ақсақалдардың арасында болған себепті 20 шақты ақсақал қатысты. Оның ішінде үздік деп танылған адам сол алғашқы жоғарғы деңгейдегі орындарға ие болды. Ықылас ата, енді өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз, жалпы өзге де қатысушылар арасында бата берудегі ерекшеліктер қандай болды? Енді ерекшеліктер болғанда ойда жоқ жерде бірден батаға шақырды, содан жүрек жарды өзімнің есімен айттым. Енді әркімнің өзінің несі болады ғой, біреуі ел жайлы, қала жайлы, ислам жайлы және осы жастардың өсуі туралы соны айтқан. Енді өзімнің несім жаңағы халықтың өркендеп өсіп, қазақ елінің өркендесе екен, қазақ елі жерлеп, туымыз көкке көтерілсе, және тағы аспанымызға сұңқар құсы ұшып, көктесе, Ақтөбе облысы болсын, бүкіл Қазақстан болсын, фабрика завод өрілсе, және тағы ауылдық жерлерде барлығы жақсы болса, мал, мынасы істеген жоқ қой бүгінде, бәрі малмен болады ғой. Енді сол жаңағы егініміз көп болса, астығымыз көп болса, ер жақсы болады ғой. Сосын жерде заводтар болса, фабрикалар болса, жастарымыз жұмысқа орналасады деп сол көңілмен айтқанмын. Енді қазіргі таңда батаның айтылуында да өзгешеліктер бар, иә? Бірі кітаби тілмен жаттап айтады, бірі шынайы жүректен шығарып айтады, иә? Осы тұстағы өзіңіздің айтар ойыңыз бар ма? Әрине бар, біреу жаттап айтқан нәрсе бар уақытта да жаталады ғой. Ал әркімнің өзінің жүрегінен шыққан бір уақытта айтса да өзінің жүрегінен шығады. Мен өз жүрегімнен айттым деп ойлаймын өзімше. Содан үшінші орын алдым деймін. Тамаша, енді Нұрбол мырза, жалпы осы бата беру барысында бір дұрыс емес жерлер, әттеген ай деген тұстар бар ма өзіңіздің пікіріңіз? Иә, әрине біз ақсақалдардың ортасында көп жүргендіктен әртүрлі баталарды естіп жатамыз. Енді ол жаңа айтып отырмын ғой, шарттары бар ғой өзінің бата берген кезде де. Біз енді үлкендерімізден асып түспейміз дегенмен, бірақ сол совет өкіметінің салқын саясатынан өткен кейбір қоғамдағы адамдардың арасында сондай бір шариғатқа қайшы келетін батаның арасындағы сөздерді байқап жатамыз. Мәселен, жаңағындай Алланың құлағына шалынсын деген сөз, немесе сол секілді шариғатқа келмейтін кейбір сөздер бар арасында. Өйткені Алла Тағалаға өз адамға сай келетін
Adamın beynesini beruge bolmaydı o meselen, jaratılıstarın degen sekilde. Odan bölek tağı da başka da kıysınlar gelinbeydin sözler bar arasında, bırak degenmen basın köpçülüğü bizde ata-babamızdan kayatkan batalar o barlığa. Onun barlığı aksakaldarın bizim jastarımızga berip atkan özlerinin batası, könenin közün görgen asılın sınığı bolgan atalardan bata alu bizler üçün ülkeyen bakıt. Ötkeni kösügün kögeret. Ötkeni Kazak'ta da var o, kartı var, kazınalı üy deyit. Ol üydegi jastar öz üyündegi aksakaldardan bata alatın bolsa, onda ol adamların jastın isi alğa basat, kol uzarat. Degenine jetet, maksatlarına jetet. Nege deseniz, ülken küsülerin jasağın batası, ol köptü görgendikten, ol kısı bata bergen kezde sözde saralıp, ne aytatının bilette o kısılar. Sonduktan, bila aytkan kezde, jaksı-jaksı tilekterdi, batalarda beredi o kısılar. Sonduktan biz jastar sol kısılardan bata alsak, onda eşkaşan biz jamandıkta kalmaymız. Al endi osı bir toy tomalakta, otırıştarda baykaymız. Кишкенте билдирүүчүндөр бата берип жатат. Ал оган көз карасыңыз алай дүрс ба бул? Энди бул жерде жанагы өзүн өсүрүп жетилдир деген, жетилдирген ата-анасынын ошол жерде баласына бир үйрөткөн батасынын үлгүсүн көрсөтүү максат деп ойлойм ошол жерде. Башка ата-аналарга баланы осындай болуп өссүн. Баланы осындай бата бере алсын деген максатта бата бергизет деп ойлойм. Неге десеңиз, көпчүлүгү ата-аналар баласына дүйнөлүк заттарды үйрөтүп жатат, маселен. Не маселен? Жанагы маселен биз бала бакчадан да кийбир ата-аналар баласын алып кайткан кезде, бүгүн не тамак жедин? Немесе бүгүн не ойнадын деген сыяктуу сурак коёт да. Жалпы ата-ана эгер расмен деле баласына жан ачышатын болсо, ол не үйрөндүн деген сурак кое керек да биринчи кезекте. Сол секилде ал кичинекей балдарга бата бергизүү деген максат башка ата-аналарга да үлгү болсун деген максат деп ойлойм. Жакшы ниетте, э? Жакшы ниетте. Ыхлас ата энди азыркы убакта батанын түрлөрү көп. Бирок энди тарыхка көз жүгүртсек, сол бир батанын ичинде терс бата деген угум бар. Ертеде енді біз жастар білеміз, осы бір Абай жолындағы Құнанбайдың Абайға берген теріс батасы тарихта жатталып қалды. Енді біздің қазіргі қоғамда бұл теріс бата ұғымы деген бар ма? Бүгінде ұғым бар. Себебі барлық заманда да, бар уақытта да бұл болады. Баланың балаға әкенің ренжуі бар. Болмаса тағы да басқа түрлері бар. Сондай себеппенен онда теріс бата беруі мүмкін. Болмаса жастар оны тыңдамай, әке-шешесін тыңдамай, сол себепті теріс батасын береді. Келін болсын, баласы болсын, ер баласы болсын, қыз баласы болсын, қайсына да ер көрін ұнамай қалса, оқта теріс бата береді. Жолын болсын дейді, кейде теріс бата бергенде жолын болмасын, теріс болсын, болмаса сенің ісің алға баспасын дегендей нелері бар. Сосын жерде сондай нәрселер көп қой. Тіректен басталады дейсіз ғой, иә? Иә, ниеттен басталады. Ниеттен басталады, әр нәрсе ниетке байланысты. Ал енді негізі жалпы үлкеннен бата алушылар жастар көп еді. Өзіңізден бата сұрап келетін жастар бар ма? Бар, бастары бар, жастар бар. Енді болғасын жерде, мешітте істегесін жерде бәрі келеді, сұрайды. Аға, ата керіп беріп кетсе, бата беріп кетсе, сізден бата алайық. Жаңа балам ат қоятын едім, немесе беске салатын едім, болмаса жаңа келінім үйленеді дегенде бар ғой бәрі. Қазақта бата көп қой. Сол батасын береміз осы келгесін. Тамаша. Ал енді Нұрбол мырза, осы бір әлеуметтік желілерде көш болып қалдым. Кейбір жігіттер бар, әншілер тобы. Бір бата деген ән шығарған. Осы бір батаның бір теріс ұғымға ма, әлде бір мазақ қылғаны ма, оған көз қарасыңыз қалай? Қазіргі таңда осы бір батаның құндылығы жоғалып бара жатқан жоқ па? Енді ол батаның жігіттердің шығарған батасын тамаған шығармын, бірақ дегенмен құндылық жоғалып бара жатыр десек болады. Неге десеңіз, батаны беретін адамның өзі қадірлі кісі болу керек негізгі кезек. Әрине біз үлкендерден бата сұраймыз ғой. Кейбір жағдайда мынау біз жұма намаздар болып отырып білесіздер ғой. Жұма намаздарда біз жамағатпен намаздың соңында айналып шеңбер құрып дұға жасаймыз. Сол кезде үлкен ақсақалдардан бата аламыз. Сондай отырыстарда, басқа да отырыстарда
жөні түзу бата беретін ақсақалдарды таппай жатамыз өкінішке қарай. Көрдіңіз бе? Және сол секілді тойтомұлақтарда өзіңіз айтқандай, ішімдік ішіп отырып бата беретіндер бар деген секілді. Ол кезде батаның қабыл болу ықтималдылығы өте төмен сізге айтайын. Өйткені адам саналы, сау кезде бата беру керек. Сол секілді көреген байытқан кезде құдайын таныған кісінің бата бергені қабыл болады. Бата ойыншық айналып бара жатыр дегеніміз рас, неге десек, ол кез келген адам беріп кететін нәрсе болды. Мысалы, отырыстарда, мәселен, бірінші кейбір жағдайда біз енді діни қызметкерде бар, діни қызметкер ретінде діни рәсімдердің ортасында жүреміз ғой. Сол уақыттарда, мәселен, анамыздың қайтқанына бәленше уақыт жыл болды, 10 жыл болды, 20 жыл болды, соған ас жасап жатырмыз. Деген секілді бірінші отырыста Құран оқытып бата бергізетті, екінші отырыста ол кезде молданы шығарып тастап, екінші отырыста үстелге ішімдік қоятын жерлерде де кездесіп жатамыз. Өкінішке қарай. Бұның барлығы сол біз қазақ елінің сол 70 жыл сұрапыл саясат совет үкіметінің қол астында болғандықтан арақ ішу мода болған заман болған. Арақ ішпесең жігіт емессің деген заман өткен. Қазақтың басынан өтпеген. Жалпы біз Аллаға шүкір тәуелсіздік алып жастарымыз дінін танып қайтадан асыл дінімізді, ислам дінімізді қайтадан тірілтіп жатырмыз Аллаға шүкір. Сондықтан батаны бергеннен кейін сондай керемет бір адамдарға бергізу керек қой. Әрине. Ал енді Ықыласта жалпы өзіңіздің немере шөберелеріңіз бар ма? Немере шөберелерім бар. Аллаға шүкір. 10 балам бар, оның бәрінде де бар. Жиі бастарын қосып батаңызды беріп отырасыз ба? Беріп отырам. Ал үйде, шаңырақта салт-дәстүрді қаншалықты ұстанасыздар? Салт-дәстүрдің қолына келгенше жақсы ұстаймыз. Балдарым бәрі де түсінеді, бәрі де намаз оқиды, бәрі де жақсы азамат адамдар. Керемет. Енді өзіңізге кісіден бата алу үшін керек үлкен бір құрметтің белгісі ғой атам. Осы тұста да студиямызға қонақ болып келулеріңіздің де үлкен бір себебі өздеріңізден сізден бата алсақ деген бір біздің жас буынның үлкен бір ниеті бар. Енді осы студиямызда өзіңізден бата сұрасақ. Ал мархабат. Жарылқа Алла қабілет жарылқауын қамілет нетлесең әжірет айдан аманет жылдан есенет. Е, балдарым, мына істеп жатқан қызметтеріңнің берекесін табыңдар. Әмин. Өсе беріңдер, өркендей беріңдер. Алла тағала осы берген батамызды қабыл болып, денеңіз сау болып, ұрпақты болыңдар, өмірлі шүбірлі болыңдар. Сендердің осындай жақсы қызметке жетуіңе Алла тағала несіп етсін деймін. Аллаһу акбар. Әмин. Көп-көп рахмет Ықылас ата. Осындай батаңызды Алла қабыл етсін. Тек қана деніңізге саулық тілейміз. Осындай ақсақалды аталарымыз аман болсындар. Бұл жерде сізге де алғыс айтамыз. Арнайы уақытыңызды бөліп, кәсібіңізге береке тілейміз. Қымбат көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Енді манадан келіп жатқан меймандарымызбен сөз қозғап жатырмыз ғой. Салт-дәстүр жайлы осы ретте біздің әріптесіміз ұмыт қалып бара жатқан салт-дәстүрлер жайлы арнайы сюжеттен ағым болады. Ендеше құлақ түріп тыңдап алыңыздар.